өзге де тақырыптарға ойыссақ павлодар облысында ерте жүктіліктің артуы дәрігерлерді алаңдатып отыр өңірде алты мыңға жоқ келіншек жүктілігі бойынша есепте тұрса олардың 28 28-і жасы өспірімдер. мамандар ерте жүктіліктің салдары ауыр екендігін айтады сонықтан оның алдын алу керек қазіргі уақытта облыстағы әйелдер консультациясында есепте 28 жас ана тұр ең жас ана 13 жасында жүкті болған бұл туралы денсаулық сақтау басқармасының штаттан тыс акушер гинеколог дәрігері любовь ходырева айтты оның сөзінше ерте жүктілік жыныстық қарым қатынас пен оның салдары туралы ақпараттың аздығынан болуы мүмкін в за три года Соңғы үш жылда жалпы жүктіліктің 015 бүтін 15 пайызы ерте жүктілікті ғырайды. 2019 жылы өңірде 101 жасана болса, 2020 жылы 119, 2021 жылы 90 ана болды. Басым бөлігі баланы дүниеге әкелуді шешкен, араларында түсіп тастағандар да болды. 19 жылы 50 жас өспірім ана атанған, 51-і жүктілігін тоқтатқан. Ал 2020 жылы 60 қыз ана болып, 59 ы басқа шешім қабылдаған. Ө тоқсан болса алпыс үші сәбилерін құшағына алды жас аналарда физикалық өзгеріспен қатар соматикалық психикалық өзгерістер де болуы мүмкін анасы жас болған сәбилер ай күнінен бұрын туады сәйкесінше салмағы да аз болады жаңа ғана ата ана атанған жасөспірімдер қоғамда бірден бейімделе алмайды қаржылық әрі тұрмыстық жағдай өз әсерін тигізіп жатады сондықтан көбісі шақалағын тастап та кетеді отказные дети были у нас лет пять назад бізде бес жыл бұрын баласынан бас тартқан жас аналар тіркелді ол отбасыны білемін жарты жыл бойы бала жанында болып Алтайдан кейін баладан бас тартты соңғы үш жылда жас өспірім қыздардың баладан бас тарту жағдайы тіркелмеді дәрігерге келген жас аналармен психологтар жұмыс істейді депрессияға түскен жағдайлар болмаған бірақ жас өспірім ананың ағзасы жетілмегендіктен жан сақтау бөлімінен шыққан жағдайлар тіркелді дейді акушер ну и потом сами дети бывают не совсем здоровы бұл жағдайда балалар да сау болып туылмайды сәби жатырда жатқан уақытта анасы күйзеліске ұшырай берсе бұл өз әсерін тигізеді сол себепті бала мезгілінен бұрын немесе аз салмақпен туып жатады тяжелойска травмой айта кетек, павлодар облысында 5896 әйел жүктілік бойынша есепте тұр олардың 28-і жас аналар көбісінің жасы 15-16-да, бірақ 13-14 он жастағылар бар самал қалей қызы дәулет қошқарбаев ертіс ақпарат